Орман шаруашылығының жұмыстарына байланысты бармақ басты көз қысты әрекеттері анықталды ма? Қазірде облыс аумағында 44 аңшылық шаруашылық бар болса, 2018-2019 жылдары инспекция 2 аңшылық шаруашылықтардың жұмыстарын тексерумен ғана шектеліпті. Бұл туралы арнайы брифингте айтылды. Табиғаттағы тіршілік иелеріне зиян келтірмеуі тиіс, қорғау міндет. Ал бұған тікелей облыстық орман шаруашылығы және жануарлар дүниесі аумақтық инспекциясы жауапты. Алайда мониторинг топтың айтуынша, өрескел заң бұзушылықтарға инспекция айыппұл салып нұсқама бергенімен, шартты бұзу бойынша шаралар қабылдамаған. 44 аңшылық шаруашылықтың қалған 42-сі болса, сол күйі тексерусіз қалған. Қазақстан Республикасы сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің Жамбыл облысы бойынша департаментімен Жамбыл облысы орман шаруашылығы және жануарлар дүниесі аумақтық инспекциясы қызметіндегі сыбайлас жемқорлық тәуекелдеріне сыртқы талдау жұмыстарын жүргізді. Инспекцияның өзінің міндеттерін толық орындамауға байланысты көптеген кемшіліктер анықталды. Инспекция табиғатқа зиян келтірушілермен күресуге бағытталған рейдтік іс-шаралар нәтижесінде өткен жылы 40 адам әкімшілік жауапкершілікке тартқан. Олар Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 382 және 385 баптары бойынша жазаланған. Яғни 18 адамға әкімшілік айыппұл салынса, 22 адам ескерту алған. Сонымен қатар жауаптылар алдағы уақытта жүйелі жұмыс атқарылатынын айтады. Тіпті енді өз міндеттерін орындамаған шаруашылықтармен келісім шартты үзу туралы заң жүзінде хаттамалар толтырылады дейді. Сабрина Асылбекқызы, Азат Байтемір, 77 News.